әлем жаңалықтарынан ақпарат мысырда салмағы 30 тонна болатын ұлы рамсес екінші мүсіні сан хагар тарихи археологиялық аймағында қалпына келтірілді ежелгі египеттің ең қуатты билеушісінің алып ескерткішін құрастыру сан хагарды дамыту бағдарламасы аясында египет министрлігінің қолдауымен жүзеге асқан деп хабарлайды қазақпарат министрлер кеңесінің бас хатшысы мұстафа вазери журналистерге берген сұхбатында 19 шы ғасырдың соңында фараонның көп фондық мүсіні ашылды сонда археологтар бір жерде бұзылған мүсіннің барлық бөліктерін жинап алып оларды негізгі храмның қабатына қалдырды деп түсіндірген ескерткіш жүз елу жылға уақыттан кейін қана қалпына келтірілген рамсыз екінші мүсіні қызғылт граниттермен жасалған оның биіктігі алты бес метр